Келес дәріс тақырыбы балалардағы полимиелит, балалар жұқпалы аурулар кафедрасы. Лекция авторы кафедра ассистенті Сәлменбаева Манара Әділгазиевна. Лекцияны баяндайтын Смаилов Ернат Сейілханұлы, кафедра ассистенті. Тақырыптың өзектілігі полимиелит өлімге және ауыр мүгедектікке әкелетін балалар арасында қауіпті аурулардың бірі болып табылады. Отандық вирусология мен педиатрия жетістіктерінің арқасында қазіргі уақытта осы қауіпті аурумен күресте үлкен жетістіктер бар. Лекция жоспары полимиелиттің этиологиясы, эпидемиологиясы және патогенезіне тоқталамыз. Сонымен қатар клиникалық классификациясы мен клиникалық көрінісіне, дифференциалды диагностикасы мен лабораторлық диагностикасы, емі профилактикалық ерекшеліктеріне назар аударамыз. Полимиелит бұл жүйке жүйесінің зақымдануымен сипатталатын, жұлынның сұр затының қабынуымен өтетін жұқпалы ауру. Біздің ғасырымыздың 20-ші жылдарының соңына дейін полимиелит өте қауіпті ауру деп қарастырылған. Оның эпидемиялары көптеген адамдардың өмірін қиды, ал тірі қалғандардың ішінде көпшілігі мүгедек болып қалды. Қоздырғыштың этиологиясы полиовирус, пикарновирус тұқымдастар, энтеровирус түріне жатады. Үш серотипі белгілі: бірінші, екінші, үшінші. Жиі бірінші типі кездеседі, бронхиль типі деп анықталады. Осы вирус табылған маймылдардың атымен аталған. Екінші тип лансинг деген есім берілген. Үшінші типіне леон деп аталған. Эпидемиологиясы негізгі тасымалдаушы көзі ол сырқаттың абортивті немесе сау вирус тасымалдаушы адам болып есептелінеді. Инфекция фекальді аральды жолмен таралады. Ауру адам алғашқы 2-ші, 5-ші күні және 1-ші, 2-ші аптада өте жұқпалы болып келеді, бірақ бір ай одан да көп уақыт вирус бөлініп тұрады. Сал ауруы жаз күз айларында жиілегенімен, ол жыл бойы кездесе береді. Көбінесе 1-4 жас арасында балалар ауырады, фекальді аральды және жоғарғы тыныс жолдарымен жұғады. Сыртта вирус көп сақталынбайды. Патогенезіне тоқталатын болсақ, қоздырғыш көмей және мұрын шырышты қабығына еніп, регионалды лимфа бездеріне өтіп көбейеді. Шектен біраз вирус нәжіспен шығарылады, ал қалғаны қанға өтеді. Гематогенді немесе қандық фаза деп аталатын виремия фазасы анықталады. Осы кезде білінеді дене қызуының жоғарылауы, басының ауруы, мазасыздану. Егер де осы кезде баланың иммунитеті жеткілікті болса, онда ауру аяқталуы мүмкін. Егер әлсіз бала болса, онда вирус қан айналымының қорғаныш жүйесін бұзып, жүйке жүйесіне өтеді. Жүйке клеткаларын зақымдап, олардың қалыпты қызметінің бұзылуына, кейбіреулерінің тіптен жойылуына әкеледі. Сал ауруының патогенезінде вирустың бір клетканы зақымдап, екінші клеткаға ауысуының маңызы зор. Сал ауруының бір ерекшелігі, жүйке жүйесіндегі өзгерістер ерте байқалады. Аурудың бас кезінде жұлын миының қабығында сұрғылт және ақ заттарда, жұлын ганглияларында, одан соң орта аралық сопақша мида және ми қыртысында өзгерістер болады. Мидың сұр затына қан құйылады. Жұлын миының алдыңғы мүйізшесіндегі ең жиірек белдік бөлімінде, одан кейін мойын және көкірек бөлімінде және сопақша мида клеткаларды зақымдалады. Сол себепті жиі аяқтың салдануы болады, сосын қолдың салдануы. Жүйке жүйесінде вирус тек қана 1-2 күн сақталынады. Орталық жүйке жүйесінің полимиелитпен зақымдалу формасы типті формасында паралитикалық емес, яғни менингальді формасын, паралитикалық формасын спинальді, понтинді, бульбарлы, понтоспинальді, бульбоспинальді, бульбопонтоспинальді түрлерін ажыратады. Атипиялық формасы инапарантты және абортивті формаларын қарастырады. Ауырлық бойынша жеңіл, орташа ауыр формаларын ажыратады. Ауырлық критерийлері ол интоксикация синдромының болуы және моторлық бұзылыстың көрінісіне байланысты дәрежеге жіктейді. Ағымы бойынша асқынумен, асқынусыз жүреді. Екіншілік инфекцияның қосылуымен немесе созылмалы сырқаттардың өршуімен бірге жүреді. Полимиелиттің инапарантты немесе асимптоматикалық түрі клиникалық тұрғыдан айқын емес. Инапарантты формасы бар балалар басқаларға қауіпті, олар полимиелит вирусын нәжіс массасымен бөліп шығарады.
олардың қандарында ерекше антиденелердің жоғары концентрациясы байқалады. Абортивті формада бірқатар белгілер болады. Олар жедел қызба, катаральды құбылыстар және бастың ауырсыну, көбінесе жас балаларда асқазан ішек ауруы байқалады, жүрек айну, сұйық нәжіс. 3-7 күннен кейін бұл клиникалық белгілер қайтады. Полимиелитті менингиальді түрінде, циррозды менингит түрінде жалғасады. Бұл кезде жалпы миялық симптоматика, гипертермия, менингиальді белгілердің оң болуы, қайталамалы құсу, объективті қараған кезде шүйде бұлшықеттің ригидтілігі, Кернинг, Брудзинск және 1 жасқа дейінгі балаларда Лестер симптомы оң болады. Полимиелиттің менингиальді формасының ағымы әдетте қолайлы. Емделу 3-4 аптадан кейін жүреді. Ми церебральды сұйықтықты қалпына келтіру 3-ші аптада басталады. Паралитикалық формасы, олардың өзі спинальды, понтинді, бульбарлы, бульбоспинальды, энцефалитикалық және аралас түрлерін ажыратып қарастырады. Спинальды түрлерінде қанқа бұлшықеттердің, диафрагмалық бұлшықеттердің және іш бұлшықеттердің паралізі және параличтерімен сипатталады. Бульбарлы түрлі бұл өмірлік маңызды органдарының функцияларының бұзылуымен бірге жүреді, сондықтан ол ең ауыр түрі болып есептелінеді. Понтинді ол мидағы көпір аймағында орналасқан бет нервінің зақымдалуымен шектелген, бұл бет бұлшықеттерінің парез және параличімен көрінеді. Энцефалитикалық мидың ошақты зақымдану белгілері бар, аралас формалар болуы мүмкін, мысалы бульбоспинальді, понтоспинальді және бульбопонтоспинальді. Аралас сол екі немесе одан да көп жүйке жүйесінің зақымдануы мен зақымдану ошақтары болған кезде пайда болады. Әр аралас форманың курсы мен клиникалық белгілері белгілі бір дәрежеде оның атауын көрсетеді. Полимиелиттің спинальды формасы 4-ке бөліп қарастырамыз. Препаралитикалық, паралитикалық, регенераторлық және резидуальды. Препаралитикалық кезең бұл аурудың басталуынан бастап моториканың зақымдануының алғашқы белгілеріне дейін дамитын парез және паралич түрінде жүреді. Дене қызуы жоғарылауымен, жалпы интоксикациямен байқалады. Кейде қатерлі диагнозды тудыратын жоғарғы тыныс жолдарының катаральды құбылыстар және асқазан ішек жолдарының бұзылуы пайда болады. 2-3 күн ішінде менингиальді және милық синдромдар дамиды. Бұл кезде қатты гиперестезия, жүйке трактілерінің бойындағы ауырсыну, терлеу, әсіресе кейінірек паралишке ұшырайтын бастың және бұлшықеттердің аймағында бет терісінің қызаруы байқалады, сіңір рефлекстерінің асимметриясы, сонымен қатар іштің және кремастерлық рефлекстердің ерте қысқаруы немесе бұл байқалмайды. Полимиелиттің өтпелі түрі мен аяқтың дірілдегені байқалады. Яғни аяқ бұлшықеттерінің паралич. Спинальды формасы бұл жолының алдыңғы бөлігінің моторлы жасушаларына әсер еткен кезде байқалады. Ол жолының зақымдану локализациясына байланысты кеуде, іш, бел аймақтарында байқалатын параличтермен байқалады. Жүрет паралич баяу, гипо немесе арефлексиямен сипатталады. 2-3 аптадан кейін бұлшықеттердің атрофиясы және дегенерациясы жүреді. Ең қиыны спинальды формада диафрагма мен кеуде қуысының тыныс алу бұлшықеттеріне әсер ететін жұлын формалары тікелей мүгедектікке немесе леталды жағдайға алып келуі мүмкін. Спинальды формасындағы полимиелитпен ауыратын сырқаттың фотосы көрініп тұр. Понтинді формасында бұл бет нервісінің тікелей ядросына әсер еткен кезде вирус бір жақты беттің салдануымен жүреді, бұлшықеттерінің атрофиясы байқалады, объективті қараған кезде қабақтарын жауып тастайды, маңдайы әжімденеді, ауыздың бұрышы қимылсыз болады, суперциклді рефлекс азаяды немесе жоғалады. Понтинді формасымен сырқаттанған науқастың клиникалық объективті көрінісі.
Бульбарлы формада полимелиттің 9-шы, 10-шы, 12-шы мышық нервтерінің ядросының зақымдалуымен жүреді. Бұл кезде науқаста жұтынудың қиындауы, жағдайы күрт нашарлайды, тыныс алу және вазомоторлы орталықтардың өмірлік функцияларының бұзылуымен зақымдалуымен байқалады. Тыныс алу мерзімді аритмиялық сипатқа ие болады. Содан кейін тыныс алу орталығының қызметі бәсеңдейді, вазомоторлы бұзылулар дамиды. Науқастың қозуы сабырсыздықпен ауыстырылады, кома пайда болады. Регенераторлы период, белсенді қозғалыстар алдымен аз зардап шеккен бұлшықеттерде пайда болады, содан кейін кеңірек таралады. Толығымен өлген моторлы нейрондармен байланысты ең қатты зардап шеккен бұлшықеттерде қалпына келтіру болмайды. Қалпына келтіру процестері алғашқы 6 айда белсенді болады, содан кейін олардың қарқыны бәсеңдейді. Резидуалды кезең, егер бірнеше айдың ішінде оң динамика болмаса, қалған парез және паралич қалдық құбылыс ретінде қарастырылады. Қалдық құбылыстар кезеңі бұлшықет атрофиясының жоғарылауымен, контрактуралармен, остеопорозбен және сүйектердің деформацияларымен сипатталады. Полимиелиттің паралитикалық формасының резидуалды кезеңі. Қалдықтық көріністер бұл бұлшықеттердің атрофиясы, атониясы және арефлексиясымен жүреді. Полимиелиттің дифференциалды диагностикасы полирадикулонейропатиямен және жедел миелиттермен бірге жүргізіледі. Полимиелит кезінде қызба тән, полирадикулонейропатия кезінде қызба болмайды, жедел миелит кезінде қызба айқын болады. Клиникалық симптоматика полимиелит кезінде парез және параличтер дамиды, бірақ сезімталдық сақталынады және жамбас аймағында орналасқан органдардың функциясы сақталынады, пирамида белгілері, трофикалық өзгерістер болмайды. Ал полирадикулонейропатияда шамалы парез параличтер симметриялы, олардың сезімталдықты зақымдануымен бірге жүреді. Жедел миелит кезінде парез параличтер дамиды және бұл кезде сезімталдықтың бұзылуымен және жамбас аймағында орналасқан органдардың функциясының зақымдалуымен бірге жүреді. Лабораторияда жүргізілетін вирусологиялық және серологиялық зерттеулердің нәтижелері диагнозды тура қоюда шешуші рөл атқарады. Серологиялық зерттеулер толық жасау үшін 12-14 күннен соң қайталап қан алынады. Антидене титрі өсуіне байланысты диагноз қойылады. Вирусологиялық зерттеуге материал тек қана бірінші аптасында алынуы керек. Олар нәжіс, мұрын жұтқыншақ, шырыш және қан мен ликварды полимеразды тізбектік реакция арқылы вирусты анықтаймыз. Полимиелиттің еміне тоқталатын болсақ, ең бірінші біз емнің мақсаты моториканы жақсарту, бұлшықет күші мен белсенді қозғалыстар көлемін арттыру, асқынулардың алдын алу, өзін өзі күту дағдыларын игеру, әлеуметтік бейімделу. Медикаментозды ем ерте қалпына келу кезеңінде антихолинестераза медиаторларымен емдейді, яғни прозерин және галантамин препараттарымен. Берілу дозасы алдыларыңыздағы слайдта көрсетілген. Медикаментоз емге сонымен қатар витаминотерапия кіреді. Терапия кіретін В-тобы витаминдер, әсіресе керегі В12 және В6 витаминдері. Профилактикалық шаралары, олар халықты полимиелитке қарсы иммундау вакциналардың ұлттық күнтізбесі аясында жүзеге асырылады. Полимиелитке қарсы инактивирленген вакцина 2, 3, 4, 18 айында жүреді. Полимиелитке қарсы аральды вакцина 12, 15 айында жүргізіледі. Осымен полимиелитке арналған біздің лекциямыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.